жау алдында тізерлемеген қазақ жігітінің қыз алдында бүгінде тізе бүгіп сөз салуы. Осы тізерлеп отырып сөз салу деген жалпы қазақ ұғымында, қазақ дәстүрінде болды ма, әлде бұл басқа елден енген салт па? Бисмилла, енді әрине, бұлдай, осындай біздің қоғамда болып жатқан көптеген жаңалықтар көп. Бұрын қазақтың танымында болмаған әрекеттер, болмаған түсініктер қазір әлеуметтік желі арқылы немесе басқа да жолдар арқылы шетелде оқып келген тұлғалар арқылы да неше түрлі жаңалықтарды қазір көзіміз көріп, құлағымыз естіп жатыр. Бұның барлығы еліктеушілік деп қабылдауымыз керек. Жалпы өзі жас адам еліктеушілікке бейім болады. Сондықтан бұл Еуропадан келген бір үрдіс. Сол үрдіске біздің жастарымыз қазір еліктеп, жаңа қызға тізе бүгіп, маған күйеуге тиесің бе деп жалынып, жалбарынып дегендей, сондай бір өзін үйленбей жатып, өзінің басын иіп қояды. Бейіп қояды. Бұл бір жаңа айту мүмкін, бұл сыйластық деу мүмкін. Әрине, сыйластық болсын, сыйластық болу керек те. Оны біз бірақ біздің салт дәстүрімізге қарасақ, біздің аналарымыз, біздің әкелеріміз, біздің аталарымыз, біздің жалпы бабаларымыз бұндай әрекетке бармағанда және ешқашан ер адам өзін төмендетпеген. Мына кезінде бір батыр, бір қолбасшы болған екен. Сонда жаңа батыр қолбасшы үйіне жорықтардан келген кезде келіншегі есік алдындағы кішкентай бір пердені көтеріп тұрады екен, күйеуің кірсін деп. Сонда жа күйеуі айтады екен, не үшін солай өзіңді әбігерге саласың? Мен өзім ақ кіре беремін ғой, ода тұрған не бар, кішкене бет басым иіліп кірсем кірермін деген ғой. Сонда әйел айтыпты, сіз, мен сіздің басыңыздың иілгенін қаламаймын депті. Мүлдем бет кішкентай бір нәрсенің өзіне иілгенін қаламаймын деген екен. Әрдайым басыңызды тік ұстаңызшы дейді. Қараңыз, әйел затының ер адамға деген құрметі, оның әрдайым басын тік ұстап, еш нәрсенің алдына өзін төмендетпеуіне мән бергені көрініп тұр осы жерден. Қазақтың болмысында да осындай үрдістер өте көп болған. Өте көп болған. Сондықтан біз бұның бәрін еліктеушілік деп қабылдауымыз керек. Жақсы, енді еліктеді Еуропаға, бірақ өзіміздің қазақ, мынау ата-бабаларымыз қазақ жерінде өзінің сезімін, жаңағы өзінің ұсынысын қызға қалай білдірген? Оны білдіру жолдары өте әртүрлі болған. Мысалы, астарлы түрде, астарлап, өлең жолдарымен әдемлеп тұрып жеткізген кездері болған. Оған бір қыздың алдына жығылып, құлап, маған тиші, күйдім, жандым, өлдім демеген ешқашан. Әдемлі түрде, немесе үлкендерді салу арқылы, жеңгейлерін салу арқылы, жеңгетайлықты ортаға салу арқылы, осылай өздерін сезімдерін білдірген. Жалпы негізі, мына пайғамбарымыздың бір сөзі бар. Қызға сөз салғанда дейді, жасырыңдар оны дейді. Яғни көпшіліктен жасырыңдар дейді. Яғни мына қыз айттыру деген бар. Қазақта да бар қыз айттыру деген. Шариғатта да бұл бар нәрсе. Алдын ала айттыру. Барып жаңағы рұқсатын алу деген сияқты. Сонда осыны жасырыңыздар дейді. Неге деген кезде айтқаны әртүрлі жағдай болады. Мүмкін ол қыз бала оны қабылдамауы мүмкін. Сол кезде осы нәрсе жасырын күйде қалу керек та. Ана ер адамның абыройы түсіп кетпеу керек елдің алдында. Көрдіңіз ба? Даналық. Иә, үлкен даналық жатыр бұл жерде. Тек қана ер адамның ғана емес, сол ер адамның сөзін көтеріп барған мүмкін үлкен адам баруы мүмкін. Оның да абыройын түсіріп жіберуі мүмкін. Бүкіл әулеттің абыройын түсіріп жіберуі мүмкін. Демек, сөз салу кезінде де осы бір жасырын түрде болу, бірақ енді арасында куәгерлер болу керек қой? Әрине, жоқ. Ең абзалы әрине куәгермен барады, бірнеше адам болып барады деген сияқты. Бірақ барынша бірден асығыстық жасамауға тырысу керек. Өйткені мен бір жерлерде бір көріп қалдым, әлеуметтік желілердің ішін парақтап отқан кезде сондай бір үрдісті көрдім. Кәдімгі біздің қазақтың жігіті, жаңа өзіңіз айтқандай, серлеп тұрып, жан-жағына салют атқызып, қызға жаңағыдай ұсыныс жасайды, үлкен гүл шоқпарын әкеп береді, жаңа қыз жоқ деген жауап айтады. Айналасында дүйім жұрт тұр. Дүйім жұрт қарап тұр. Иә деген жауапты күтіп тұр ғой барлығы. Бәрі иә деген жауап күтіп тұр. Жаңа жігіттің абыройы түсі ғой. Қараңыз. Не отты енді? Ол жігіттің
ол ер адам ғой. Ер адам болғаннан кейін ол намыс деген болады. Оның артында ата-анасының намысы бар. Оның туысқаны бар, оның ағасы бар, інісі бар дегендей. Көрдіңіз ба? Сондықтан шариғат осы нәрсені өте нәзік қараған ғой осы нәрсеге. Бірінші жасырын түрде көр, бірінші көр. Келісім бере ме, бермей ме деген. Көрдің, ойы бар ма, жоқ па? Содан кейін барып үйленетін мәселеге келген кезде, содан кейін барып жариялайды. Бірінші жасырын басталады ол нәрсе. Сосын жариялайды халыққа. Әбден жауабын алып болғаннан кейін ғой жаңа. Көз жеткізгеннен кейін. Керемет, негізі осының барлығын бір қарап отсақ, алдын алған екен ғой жігіттің абыройы, қыздың да өзінде абырой, ар-намысы деген нәрселерді. Енді расымен жігіт енді жаңағы психологический әжептәуір удар ғой былай айтқанда. Ана жігіт бір сынса, морт сынады демекші. Морт сынады, иә. Кәдімгідей еңсесі түсіп, бұдан кейін бір қызға сөз айта алмай қалатындай жағдайға жетіп қалуы да мүмкін. Ондай мүмкін.